Сығаннан 100 сомымды тартып алдым. Шымкенттік келінші гипнозға алданып қалғанын айтып берді. Сырласу. Шайнегін 10 мың теңгеге сатып кетті. Таяуда бір қалада зейнеткер кемпірді гипноздап, баспанасын тартып алған деген жаңалықты оқып, өз басынан өткен оқиғалар есіме түсе кетті. Талай мәрте гипнозға түсіп, қалтамнан қағылып едім дейді Нүрипа есімді шымкенттік кейуана. Бұрын шешеміз көшеге шықпаңдар. Жөйт бар. Сығандар жүр десе бізді қорқыту үшін айтып жатқан шығар деп түсінетін біз. Сөйтсек, бізді алданып қалмасын. Бірдеңеге ұрынбасын деп сақтандырып отырған екен ау. Әлесімде, 80-ші жылдардың аяғы тұғын. Ауылдан әкем қыдырып келіп, қолыма 100 сом ұстатты. Шешең қайтыс боп, артыңнан тірлікте, бесікте бармады. Мына ақшаға өзің қалаған дүниең сатып ал қызым. Мойныма қарыз болмасын деген еді. Ақшаны әмиянға салып, кішкентай қызымды жетектеп, әкемді автовокзалға шығарып салдым да, жаяулатып детский мир деген магазинге келдім. Ол заманда импорт киімдер тапшы еді ғой. Қарасам жаңадан түсім болған екен. Іші ғыжыға. Қызыма күзі киім әпере салайын деп қойып кеттім. Ойымда ештеңе жоқ. Киімдерді қарайын деп қолымдағы әмиянды сөреге қой салыппын. Бір қарасам ұшты күйлі жоқ. Іші толы ақша. Есім ауысып кете жасады. Кішкентай қызым жайына қалған. Әркімге бір барып менің кошелегімді көрмедіңдер ме деп сұраймын. Бір кезде сатушы қыз теріс қарап тұрып, бұл жерде сыған қатындар жүр. Дәуде болса солар алды. Олардың дүкенде жүргенін айтсақ біздің киімдерімізді тіліп-тіліп кетеді. Сондықтан менің айтқанымды ешкім біліп қоймасын. Жайлап дүкенді аралап көрсеңіз өзіңіз байқайсыз. Бірақ олар енді оңайлықпен қайтармайды деп бәрін ашып айтып берді. Қызымды жетектеп алып, дүкен толы адамдардың арасынан сығандарды іздей бастадым. Бір уақытта қарасам, арғы басындағы есіктен 4 сыған шығуға ыңғайлап жатыр екен. Қызымды сол жерге қалдырдым да, әлгілерге қарай жүгірдім. Бағым ауыра есіктің алдына жүгіріп үлгірдім. Ашудан қалшылдап кетсем керек. Әлгі сығандарға «Отдайте мой кошелек! Отдайте быстро!» деп айқай салдым. Біз көрмедік деп бет бақтырар емес. Бір уақытта ішіндегі жастау біреудің қолтығынан қыстырылып тұрған әмиянды байқап қалдым. «Вот это мой кошелек! Отдай быстро!» Илья тешшеу сверну деп, білген орысша мен тосқауылдап тұра қалдым. Айқай шуға дүкеннің ішіндегі адамдардың бәрі жиналып қалды. Әлгі сығандар топ адамның ортасынан қоршап алған. Жабылып ұрып тастайды деп қорықтау. «Вот, берите свой кошелек» деп, қолыма ұстатты да, тез-тез шығып кетті. Аяқтан әл кеткен, көзімнің жасы тарам-тарам боп ағып адасып кеткен қызымды іздедім. Бір кісі келіп, «Еріміне зекенсің қызым, сығандар оңайлықпен алғанын қайтармайды. Кейде алдыңнан шыққан адамдардың бетін тіліп қашып кететін» деп есім адаса жазады. Бұйырған ақша екен, өзіме қайтып келді. Тәуелсіздік алып, елдің бәрі саудаға шығып жатқан кезде менде қысқартуға ұшырап, біреудің дүкеніне сатушы болып жұмысқа кіргем. Айына 7000 теңге жалақы береді. Арасында сындыратынымыз бар. Барына берекетлеп істеп жаттым. Бір күні дүкенге көптен көрмеген құрым келген. Екеуміз әңгіме соғып отырғанда екі әйел кіріп келді. Ұлтын түсініп болмайсың. Қазаққа келін кіремейді. Олар менен 500 единица бар ма деп сұрады. Ол кезде бірлікті картамен сататын еді қой. Әлгілердің әңгімесіне айналып тұрып, бір бумасын беріп жібергенімді кейін білдім. Олар шығып кеткенде құрбым, сен жаңаналарға бір бумасын ұстата салдың ғой. Жүгір арттарынан деп айқай салды. Артынан шықтым, бірақ ізін суытып үлгіріпті. Не керек? Бақандай 15 мың теңгеге банкрот боп, екі ай тегін жұмыс істеп шықтым. Осыдан 15 жылдай бұрын қалтамда 10 мыңдай ақша бар еді. Өзіме көйлек алайын деп Озере базарына барғам. Көйлекті іздеп базарды аралап жүрдім. Бір кісі алдымнан көсе көлдене шықты да, шәйнек аласың ба деп тұра қалды. Негізі үйге де шәйнек керек боп жүрген. Әлгіден бағасын сұрап, тауарын ары бер аударып қарап тұрғам. Есімді жисам автобуста кетіп барам. Қолымда шәйнек. Ал әмиянымдағы 10 мың теңге жоқ. Гипнозға тұтынғанымды сонда білдім. Бірақ оның өтеуін кімнен сұрайсың енді? Кеуімнен жасырып қалдым. Бір жолы әлгі Озераға тағы да бардым. Палашам, аластайым деп жүрген екі сыған қатынды кездестіріп қалдым. Біреуіне маған палаш берші, сендер сияқты сығандарға жиялдан қала берем. Оның себебі неде? Мені біреу дуалап қойды ма деп сұрақты төтесінен қоя салдым. Әлгі сыған қатын бетіме қарап мырс етті. Қолыма сал, айтып берем деді сосын. Қалтамда 1000 теңге жүрген. Барым осы деп ұстата салдым. Гипнозды қалай жасайсыңдар дедім. Сен түгілі бұл құпия өз арамызда да айтылмайды. Әуре болма деп қысқа қайырды. Сосын тұр бол, Хотун, алданатын сен ғана емес.
Бірақ сен оған еш ренжіме. Майда шүйде күнәлерің осылай жуылып кетеді. Бұл сенің басыңның амандығының садақасы ғой деп жүріп кетті. Содан кейін қалтамда артық ақша болса садақаға салып жүретін болдым. Құдайдың есебі түгел екен. Осы қойғалар тапқанымыздың бәрін өзімізге деп тықпақтай бермей, жағдай жоқтармен бөлісіп отыру үлкен сауап екенін ұқтырды.